Алатауым барында арқасызбын демеспін, Қаратауым барында қалқасызбын демеспін. Елім қолдап берсегер екпіндетіп сөйлейін етін сөгіп өңештің. Алтын асықтай балаң ем, еш нәрсеге жарамас ешкі асығы емеспін. Ежелгіден қозғасам елдігі үшін қазақтың күлтөбенің басында күнде жиын кеңестім. Тұлпарымның тұяғы тітіретіп ғаламды талайлармен теңестім. Аласұрған кезім жоқ, астында жау жатса да адыр-адыр белестің. Жайық үшін жан беріп еділ үшін егестім. Алтай үшін арбасып ат сауырын тереттім. Сақ бабамның тұсында басын алып парсының барар жерін көреттім. Ғұн боп тұрған шағымда желкесіне салғам қарғыбау желіккен талай төбеттің ұрымға әскер жөнеттім. Үйсін боп тұрған шағымда қан қақсатып Қытайды қызын алып қореттім. Күлтегін боп сөйлесем таста қалған дерекпін. Тоны көк боп сөйлесем тайраңдаған дұшпанның терісін сылып тон еттім. Сардар ұлын езеттім, сар алтынын жезеттім. Білге қаған боп сөйлесем қарашамды қасқайтып хан ұлымен тең еттім. Одан да бері келейін Өзбек ханның тұсында князьдарды кескілеп жанды басын өлеттім. Көз жастарын көлеттім. Тоқтамыстың тұсында астанасын орыстың ат байлайтын жереттім. Аяғыма жығылтып алым салық төлеттім. Қилыда қилы заманда жортулы көп жол өттім. Аллам өзің жар болып азаттыққа кенелттің. Бабалар көрген зұлматты біреуіне де бермесін беліңе біткен бөбектің. Қаратаудың басынан көш келген заман көнеріп, хандықты тойлап кеп отсың. Азаттығыңның арқасы ақ майды күйсеп жеп отсың. Қадірле халқым осыны, қара су ішіп отсаң да қайғысыз күнге не жетсін.